таңертең спортпен айналысатын адам үнемі сергек болады. Еліміздің қай өңірінде жүргенімізге қарамастан, әрқашан спортқа көңіл бөлуге тырысамыз. Қазір біз Өскемен қаласының маңындамыз. Сағат таңғы 6:30. Ауа райы керемет, тамаша. Өте бір жақсы күн болайын деп тұр бүгін. Жаңа ғана велосипедпен кімдер өткенін білесіз бе? Бұл Шығыс Қазақстан облысының әкімі. Тиімді тайм-менеджмент туралы айтатын болсақ, осы Шығыс Қазақстан басшылығын алға тартуға болады. Олар алтын уақытты бос жібермей, күн тәртібіндегі өзекті мәселелерді де талқылап үлгеруге дағдыланған. Оған қоса жолдардың құрылысын қарау керек. Міндетті түрде осы жылға жоспарлағанымыздың барлығын қарастыру қажет. Міндетті түрде шағын аудандарды абаттандыруды қарастыру керек. Жиналыс әлі басталған жоқ қой, ал сендердің түрлерің бұзылып кетіпті. Күлімдесеңдерші, жарайды, жақсы. Кездескенше. Ал енді жұмысқа кірісейік. Біздің түсіру тобы да велосипедке ауысуы керек шығар сірә. Әйтпесе облыс әкімі Даниал Кенжетайұлы Ахметовтың тығыз жұмыс кестесінің қарқынына ілесе алмауымыз мүмкін. Айтып-айтпай не керек, өңір тынысы бағдарламасын қарай отырып бұған да куә боларсыздар. Бүгін біз Даниал Кенжетайұлынан бір елі қалмай, оның бір жұмыс күні жайлы баяндамақпыз. Я только что переговорил. Мен жаңа ғана Асқар Исабекұлы Мырзахметовпен сөйлестім. Сіздер қазір менің жедел хатымды дайындаңыздар. Содан кейін қорға қосымша мамандар тез арада жіберілетін болады. Шалқар Заманбекұлы, бақылауда ұстаңыз. Адамдар жеткілікті. Сіздер мерзімінде үлгерулеріңіз қажет. Әрі қарай. Проблемалы мәселелердің шешімін табу, аралық қорытынды жасау, жұмыстың кемшіліктерін көрсетіп, артықшылықтарына баса назар аудару. Міне барлық облыстық басқармалар басшылары, қалалар мен аудандар әкімдері қатысатын апта сайынғы селекторлық жиналыс осылай өтеді. И последнее, акимы города. Содан кейін Өскемен мен Семейдің әкімдері алдағы құрылыстың көлемін 500 мың шаршы метрден 800 мыңға дейін ұлғайту мәселесін пысықтаңыздар. Сұрақтарыңыз бар ма? Рахмет. Сау болыңыздар. Әр бағдарлама сайын жұмыс кабинеттерінен шықпайтын мемлекеттік қызметшілер туралы қалыптасқан пікірді өзгертуге тырысып келеміз. Бағдарламаларымыздың кейіпкерлері халықпен етене араласып, әр мәселемен егжей-тегжейлі танысып, нақты шешімдер ұсынғанды дұрыс көреді. Сондықтан жиналыстан кейін бірден облыс әкімімен бірге қаладағы құрылысқа қатысты объектілерді аралауға шықтық. Бір жылдай бұрын Өскемен қаласының тұрғындарына 2018 жылға қарай нөсер суын арналған магистральдық кәріз коллекторларының құрылысы есебінен қаланың сол жағалау бөлігін шалшық судан арылтуға уәде берілген еді. Қазір дайындық жұмыстарының кезеңі техникалық функционалды іске асырудан басқа қосымша тапсырмалардың да беріліп жатқаны алдағы міндеттерді күрделендіре түседі. Арықты арна ретінде жасауға болады, абаттандырып көркейтуге де болады. Қалай көркем жасауға болатыны туралы тапсырма бер. Қуат, осы тұсын ойластыру керек. Сонда біз бүкіл қаланы велосипед жолдарымен жалғаймыз және әрі қарай бірден жағалауға шығатын болады. Сондай-ақ Даниал Кенжетайұлы мен облыстың әлеуметтік экономикалық жағдайы жайлы да сұхбаттасып үлгердік. Жыл басынан облыста макроэкономикалық көрсеткіштері оң нәтижеге көрсетуде. 8 айдың қорытындысы бойынша Шығыс Қазақстан облыста тұрақты даму траекториясында келе жатыр. Өнеркәсіп өнім өндіру көлемі 103%, ауыл шаруашылығы өнімі 107%, құрылыс жұмыстары 108%-ға артуы күтілуде. 190 мың шаршы метр тұрғын үй қолдануға беріледі, өсім 107%. Өндірістік сектордың оңды динамикасы әлеуметтік салаға жақынды әсер етті. Халықтың ақшалай кірістері 108%-ға, орташа айлық еңбекақы 106%-ға өсті. Жұмыссыздық деңгейі 4-8%-дан аспайды. Мемлекет басшысының тапсырмасын орындау мақсатында біз бюджеттен тыс қаражат тарту тетігін белсенді қолданудамыз. Биылғы жылдың соңына дейін Еуропа қайта құру және даму банкімен 11 жоба бойынша 57 миллиард теңгеге келісімдер мен шарттарға қол қойылады. 11 миллиард теңгеге 2 жобаны іске асыру басталады. Бүгінгі күні аталған банкпен жұмыс пакетінде 227 миллиард теңгеге 88 жоба бар.
Аталған жобалар Семей және Өскемен қалаларындағы сумен қамтамасыз ету, сумен жабдықтау, жылумен жабдықтау жүйелерін реконструкциялауға қатысты. Облыс башысы келесі объектіге келгенде ауруханамен көршілес жатқан бос жер учаскелері де оның назарынан тыс қалмады. Бұл қаладағы өзекті мәселе аяқталмаған құрылыс туралы еске салды. Кто раздал землю под все эти? Бұл жердің бәрін тұрғын үйлерге берген кім? Сәулет бөлімі берді. Қуат, мәселенің басын ашып реттеу керек. Бизнесмендерге таратып беріпті, ешкім құрылыс салып жатқан жоқ. Біреу жауапты болу керек қой. Тексеру жүргізіп, сотқа беріңдер. Үлкен аудан, инфрақұрылым бар. Жалға берілетін тұрғын үй бағдарламасы бойынша үй салатын жер жоқ. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі бағдарламасына бос жер жоқ. Сәлден кейін 200 орынға арналған аурухананың құрылысы туралы құрылыс компаниясының директоры баяндауға кірісті. Даниал Кенжетайұлы құрылыс жұмыстарының негізгі бөлігі осы қысқа қарай аяқталатынына күмән келтіре отырып аталған мерзімді қабылдады. Компания басшысы 2018 жылға тек әрлеу жұмыстары қалатынын да айтып өтті. Тағам блогын аяқтап қалдық. Жылу желілерін, суағарларды шығарып жатырмыз. Енді жұмыстың азы қалды. Қысқа дейін шатырын жабамыз. Лұқбек, сенің кремей тұрмын. Бұл желілердің барлығы осы арада жатқандықтан сен алмай тұрсыз. Әкім лауазымы таңдалмайды, тағайындалады. Дегенмен бұл, олардың халық алдындағы жауапкершілігін арттырмаса азайтпайтын анық. Я скажу, сразу скажу, что я хочу. Бірден айтайын, сіздермен кеңесейін деп жиналдым. Биылғы жылы қаладағы үлкен жолдарда Сәтбаев, Славки көшелерін жөндеп жатырмыз. Биыл жөндеу жұмыстары көп, көшелерді жабыңдар, бірақ жақсылап жөндеңдер деп тапсырма бердім. Еуропадағыдай жақсы асфальт төсеп жатырмыз. Біраз жұмыс атқарылды, енді аулаларды жөндейтін кез келді. Қалада барлығы 950-ге жуық аула бар. Оның ішінде 311 алаңды жөндеу керек. Өткен жылы жөндеу жұмыстарына 70 миллионнан астам теңге жұмсалса, бұл қаржыландыру екі есеге ұлғайған. Жоспарда спорт және балалар алаңдарын, көлік қою аймақтарын, кіреберіс жолдарын салу және көгалдандыру мен жарықтандыру да бар. Біз енді қала көшелеріндегі барлық шамдарды ауыстырамыз. Олардың орнына үнемді, тиімді шамдарды орнатамыз. Жаңа шамдарға ауыстыратын болсақ, 5 жылдың ішінде бюджет шығынының орны толатынын есептедік. Себебі 40%-ға дейін үнемдейміз. Ал ескі шамдарды жөндеп аулаларға орнатамыз. Сонда сіздер кешкісін аулада балаларыңыз, немерелеріңізбен уақыт өткізе аласыздар. Міне осы туралы тапсырма бердім. Одан кейін біз барлығымыз бірге бұл жұмысты қадағалайтын боламыз. Бақылау қолымыздан келеді ғой. Тұрғындармен кездесу шамамен бір сағатқа созылды. Даниал Кенжетайұлы қаланы көркейтуге қатысты біраз мәселелерге тоқталып, тұрғындардың көптеген сұрақтарына жауап берді. Сондай-ақ, үш тілде білім беру, латын әліпбиіне көшу, медициналық сақтандыру жайлы да түсіндіріп өтті. Мы переходим на латынь. Біз латын әліпбиіне ауысамыз. Ағылшын тілі деген латын әліпбиі. 7 миллиард адамның 70%-дайы осы латын әліпбиін қолданады. Әлемнен бас тартамыз ба? Балаларымыз алға ұмтылуы керек. С праздником. Мереке күндеріне қарамастан уақыт тауып, бізге көңіл бөліп, сұрақтарымызға жауап беріп, барлығын түсіндіргеніңіз үшін сізге, қала әкіміне, мәслихат басшысына көп рахмет айтамыз. Әрине, бағдарламаның 10 минутына облыс әкімінің тығыз жұмыс күнінің барлығын сыйғызу мүмкін емес. Көрермендерімізге баяндап үлгергеніміз өңір басшысы мен оның командасының күнделікті орасан зор жұмысының бір бөлігі ғана. Шығыс Қазақстан облысы көлемі бойынша еліміздегі 3-ші, халық саны бойынша 4-ші орында тұр. Сондықтан да оның дұрыс жұмыс істеу үшін үнемі қадағалау және дамыту талап етіледі. Бүгін мемлекеттік қызмет ұғымының мән-жайын ашып көрсете алдық деген үміттеміз. Облыстың әкімшілігі өңірді дамытуға бар күш-жігерін бағыттап отырғанына да куә болдық. Я прекрасно понимаю, что осы жоғары лауазымды сеніп тапсырған президентіміздің талаптарына лайықты болуға жетекенін жақсы түсінемін. Ең бастысы осы ғой.